Отандық ғалымдар нәр және бақыра дәрумендерін ойлап тапты, бірақ жаппай қолданысқа енгізуге әлі ерте. Бұл дәрумендерді сиқырлы сұйықтық десе де болады, өйткені ол қартаюды сапалы түрде тежейді. Өмір жасыңызды ұзартуға септігін тигізеді. Әзірге зертханадағы жұмыстармен кез келген адам таныса алмайды. Деректер бойынша барынша құпия. Десе де ұлттық арна тілшісі Ғабит Бөкенбайұлы жолын тауып ғалымдармен кездесіп келді. Адамзат қартаяды, бұл табиғат заңдылығы. Қазір әлем ғалымдары анти-эйджинг, яғни қарттыққа қалай қарсы тұрамыз деп басы қатып жүр. Қарттықты қалай сапалы түрде бәсеңдетуге болады? Егде жаста жиі кездесетін ауруларды қалай жеңуге болады? Осы және басқа да өміршең және өзекті зерттеулер мына жерде тәжірибеден өтеді. Вполне вероятно, что этот препарат поможет. Мына бақыра дәрумені қартаю процесін тежейді деп толық сеніммен айтуға болады. Жас келе пайда болатын ауруларды болдыртпауға әсер етеді. Меніңше, бұл елбасы айтқан ұзақ жасайтын ұлт концепциясының шеңберіне сыйып тұрған жетістік. Күн сайын біздің планетада 365 мың сәби дүниеге келеді. Оның 26% Африка, 57% Азия, 5% Еуропада туады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мына мәліметіне сенсек, жылына 59 миллион адам дүниеден өтеді. Оның ішінде 200 мыңы қаусаған қарттықтан қаза табады. Бұндайда пенде соңғы демі қалғанша өз жанына араша сұрары хақ. Жасартатын, қартаюды тоқтататын емді сиқыршылар, ал химиктер шіркеу сопыларды іздеген. 19-шы ғасырда бұл жарысқа ғалымдар да қосылды. Ғылым қанша арпалысса да өлімді әлі жеңген жоқ. Ақыш, Жапония университеттерінің профессоры, қазір еліміздегі өмір туралы ғылымдар орталығының басшысы Жақсыбай Жұмаділов өлім емі жоқ дау екенін жақсы біледі. Алайда адамнан өзге тірі ағзаларға жүргізілген сынақтар нәтижесі жаман емес. Геномдық зерттеуге байланысты бізде трансгендік технологияларға біз қазір ие болдық. Осындай трансгендік мына тәсілдерді қолданып, қазір мына экспериментті өмірді ұзартып жатыр. Экспериментті бірақ. Ол енді адам баласына қазір енді шуға өте ерте. Ғалымдардың бірнеше жылғы жұмыс нәтижесінен нәр дәрумені пайда болды. Бұл өнім бұйыртса алдағы 4 жылда еркін саудаға түседі. Құны қымбат. Оны қол жеткен ғана қолданбақ. Ал дін өкілдері аталған өнімнен дәм татпақ түгілі, ол туралы сөз айтуға ынтық емес. Олардың пікірі басқа. Құран-ы Кәрімде нақты аяттар бар. Адам баласының ажал уақыты келген сәтте бір сағат алға, бір сағат артқа жылжытпаймыз. Солықта аламыз. Жасары көрікті көрінудің ең төтенше жолы қимыл. Ұзақ жасаған тұрғындардың 90% уақытылы ұйықтап, аз жеп көп күлген. Демек, қымбат дәрумен сатып ішкеннен гөрі таза ауада тегін жүгірген анағұрлым тиімді. Ал бақытты, бақытты болудың нақты қағидаты жоқ. Меніңше, Құдай берген ғұмырға риза болып, тәніңді сауыстау нағыз бақыт осы. Ғабит Бөкенбайұлы, Қазбек Мамбаев, ұлттық арна.